Облыстық әкімдікте өңіріміздегі Ақбұлақ бағдарламасының іске асуы, бұқаралық спортты дамыту мен мектеп оқушыларының жазғы демалысын ұйымдастыру және көктемгі егіс науқанына әзірлік шаралары бойынша жиын өтті. Ең алдымен жиынды ашқан өңір жетекшісі бірнеше күн бұрын өткен кезектен тыс президент сайлауының тамаша ұйымдастырушылығы үшін алғыс білдіріп, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың таза жеңісімен құттықтады. Международные наблюдатели отметили и по нашей области. Бақылаушылар біздің өңірімізде де ұйымдастырушылықты жоғары атап өтті. Барлықтарыңызға үлкен алғыс білдіремін. Барлық аудан басшылары да өте белсенді болды. Петропавл қаласы бойынша ғана сайлауға қатысым 95%-ды құрады, ал аудандардың барлығы дерлік 99% көрсеткішке қол жеткізді. Президент жыл сайынғы жолдауларында елімізде 2020 жылға қарай бұқаралық спортпен айналысатындардың санын 30%-ға жеткізу керек деп айтып келеді. Біздің өңірімізде де елбасы тапсырмасына сәйкес спортты серік ететіндердің қатары қалыңдап келеді. Тек соңғы 3 жылда ғана олардың саны 16 мыңға көбейіп отыр дейді облыстық дене шынықтыру ведомствосының басшысы. Дегенмен өзекті мәселелер де жоқ емес. В области насчитывается 2497 спортивных сооружений. Облысымызда 2497 спорттық нысан бар. Олардың 3-і футбол алаңы, 300 хоккей корты, 1316 ашық спорт алаңқайлары бар. Былтырғы жылмен салыстырғанда көрсеткіш бірнеше есеге өскен. Ал біздің өңіріміздегі ауа райына байланысты жабық спорт алаңдарын әлі де салу қажет. Ал ағымдағы жылы 17 сауықтыру лагері бір маусымында ғана өңіріміздің 2000-нан астам балаларына қызмет етпек. Жазғы демалыс уақыттарында сауықтырудың барлық түрлерімен өңірдегі 60 мыңға жуық жеткіншекті қамту жоспарланыпты. Бұл мектеп оқушыларының 89% екенін атап өтті Шолпан Каринова. Стоимость путевок оздоровительных лагерей. Жолдамалардың құны 8 мыңнан басталады. Бұл Мағжан Жұмабаев ауданында, ал Тимирязев ауданында бұл көрсеткіш 11 мың теңгені құрап отыр. Петропавл қаласында 17 мың теңге болса, Айыртау ауданындағы Заря жекеменшік лагерінде 25 мың теңгені құрап отыр. Ақбұлақ бағдарламасының негізгі мақсаты таза ауыз суға қол жетпеген елді мекендерді сумен қамту. Айта кету керек, өңіріміздегі 24 елді мекен әлі де болса таза ауыз сумен қамтамасыз етілмеген. Сондықтан бұл жұмыстар әлі де жалғасын табатын болады. Жиында көктемгі егістікке уақытында кірісу мәселесі де сөз болды. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Қайрат Омаров ол үшін 15 мың бірлік техника тас түйін дайын деп атап өтті. Жиын соңында Ерік Сұлтанов есеп берген тиісті басқарма басшыларына тапсырмалар жүктеді.